Қонақтарымның бірі асығып қарнашып келе жатқан сияқты. Өздеріңіз түсінгендей, бүгінгі тақырыбымызда қыздар арасында кеңіне таралған аяғы ауыр кезіндегі қыздардың ырым-нанымға сенуі жайында болмақ. Армысыздар, эфирде Әсем Көбеева және біз қыз жолдасты бастаймыз. Қыз жолдастың төрінде бүгін тамаша қонақтарымыз бар. Саламатсыздар ма? Саламатсыз. Салтанат Бақаева, әнші, актриса және жас ана. Рахмет. Армысыз. Саламатсыз. Балаңыздың жасы нешеде қазір? Кеше ғана балам 2-ге толды. Әмір. Тамаша. Денсаулық жақсы ғой? Шүкір. Өсіп жатыр, жүгіріп жүр. Иә, бәрі жақсы. Ұлжан Айнақұлова, әнші және қызыңыз. Ол дәнші, аяғы ауыр, иә? Аяғы ауыр келіншектің анасы. Жағдай қалай әсемнің? Енді шүкір, ақырында домалаңдап жүріп жатыр. Қашан босанасыздар? Құдай қаласа. Осы айдың аяғы келесі айдың басы ма деп отырмыз. Тамаша, тамаша. Аман есен босанасың және Ләззат Абуғызы біздің гинеколог маманымыз бүгін. Біздің қыздардың ырым-нанымға сенуін сейілтіп, дұрыс жолын айтып түсіндіретін болады. Не болады, не болмайды. Иә, Ләззат? Олай болса, біз бастаймыз. Салтанат, бірінші сұрағым сізге болады. Жалпы менің делім бар, сіздің деліңіз бар, иә? Олай болса, аяғымыз жаңадан ауыр болған кезден бастайық. Неден қорықтыңыз? Енді ең бастысы, мен шынын айтсам, толғақтан қатты қорықпадым, себебі толғақ деген не екенін жақсы түсінбедім. Маған... Білмегеннен кейін қорқатын түгі жоқ, иә? Білмегеннен кейін қорқатын түгі жоқ. Біріншіден сол, екіншіден менің ойымша бәрі жеңіл болатын сияқты көрінді. Сондықтан одан қорықпай, мен қорыққаным үлгерем ба, жұмыс жағынан қалай болады екен, жұмысымды ары қарай жалғастырып кете алам ба, сол жағынан көп қорқатын. Дегенмен бәрі жақсы болды, енді толғақ кішкене ауырлау екен, ойымнан шықпады, ауырлау екен. Жалпы аяғыңыз ауыр кезде, мысалы, жаңадан көтердіңіз, білдіңіз көтергеніңізді? Жоқ, шын мәнде мен білмедім, тіпті білмей арқам қатты ауырған, неге ауырды екен деп көп дәрігерлерге бардық, одан кейін тіпті рентген де істеттім. Көп врачтар, докторлар, неге жаңағы рентген істеттіңіз, енді болмайды, бұл баланы алып тастаңыз, сау болмайды деп. Аяғыңыз ауыр болған сәттен бастап қорқыныш бойыңызды береді, иә? Шын мәнде. Бірақ дегенімен жаңағы білікті мамандарды тыңдамай, баланы қалдыруды ұйғардым. Және сол үшін мыңда бір шүкір деймін әлі күнге дейін, себебі менің әмірім, Аллаға шүкір, мыңда бір шүкір қазір ойнап, жүгіріп жүр, сөйлейді. Ләззат, айтыңызшы, мысалы, гинеколог маман ретінде, иә? Менің де дәрігерім айтып жатады, ең алдымен әр ана дәрігерден бұрын өзін тыңдау керек дейді іштен. Сол дұрыс қой, иә? Мысалы, салтына дұрыс қадам жасаған сияқты, иә? Бір жағынан оның да дұрыс жағы бар, бірақ көбінесе ана да басқа адамдар да дәрігерді негізінде тыңдау керек. Ал мынандай нәрсені айтыңызшы, мысалы, аяғы ауыр қыздардың арасында енді біз дәрігерге барып кезек күтіп отырған кезде түрлі нәрсені сұрап отырамыз бір-бірімізден. Бәрін білгіміз келіп отырады. Мысалы, айтып жатады, қыздар өздері араларында айтып жатады, егер аяғы ауыр қыз құлап қалса, баланың сол жері зақымдан көгеріп, кейін сондай болып туылып жатады дейді. Қызарып немесе жаңағындай дақ қалып қойып жатады дейді. Қаншалықты рас ол? Апа аталарымыз айтқан екен кезінде солай. Енді апа аталар айтқан болған соң ондай жағдайда болатын шығар, бірақ медицина жағында ондай... Үрдіс жоқ, иә? Иә, ондай үрдіс жоқ. Сосын исследование жасалмаған ол жағынан, именно осы ырымға байланысты. Негізі әйел аяғы ауыр кезде, құлап қалған кезде қандай не нәрседен сақтану керек, не болуы мүмкін? Ол аяғы ауыр әйелдің срогына байланысты болады. Бірінші жартысында ол түсік болуы мүмкін, қан кетуі мүмкін. Ол екінші жартысында бала іштен зақымдан құлағанына байланысты да зақымдан бала іштен шетінеп кетуі мүмкін, бала жолдасы ажырап кетіп қан кетуі мүмкін. Ол енді жаңға жасы болған зақымына қарау.
Алған зақымына қарай. Бірақ жаңағында гематома деп жатамыз, немесе жаңа қан үйіп қалатын, болмаса жаңағында көгеріп қалатын, ол мүмкін емес, е, құлақ қағын кезде? Жоқ, неге гематома да болды мүмкін, бірақ ол балада емес. Анасында? Бала жылдасында болу мүмкін. Сосын гематома әртүрлі болады, кіші гематома болады, үлкейі батқан. Бір қан жиналып, орында тұрып қалу мүмкін, ол жаңа жүктілікке соншалықты зақым келтірмейді. Бірақ ол гематома тоқтамай өсіп баратса, онда жаңа бала түсіп болуға. Мүмкін, е, оның барлығы. Ал мынандай нәрсені айта кетіңізші, мысалы, экранға назар аударайық, жүктілік кезінде балықты көп мөлшерде қолдануға болмайды деп жатады аяғы ауыр қыздарға. Не себепті? Менің естуімше, керісінше балықты көп жеген ана сосын туылған баласының көзі жақсы көреді деп естідім. Мен де солай ойлайтынмын. Негізі бар екен сондай нәрсе. Біздің қазақта жалпы қыздардың арасында осындай бір сенім наным бар екен. Балықты көп жеген қыздардың балаларының тілі кеш шығады деген. Қаншалықты рас? Енді ондай ырым туралы естімеппін мен. Бірақ негізінде қазіргі... Сіз кезекте отырмайсыз ғой, сол үшін білмейсіз, біз білеміз. Сол үшін мен өзімнің маған келетін жүкті әйелдерге, басқа жас қыздарға да айтатын сөзім, кезекте отырғанда бір-бірінді онша тыңдай бермеңдер. Өйткені әр әйелдің өзінің жүктілігі, босануы өздігінше болады. Өз алдына, иә? Балық туралы енді айтатыным, балықтың негізінде өзінде минералды заттар өте көп болады. Қазіргі біздің айтатындарымыз химия, таблетка, нелерді қабылдамай, бір здоровое питание, минералы побольше жаңағы. Витамин. Дұрыс тағамдармен тағамдарды көрге, дәрумендерді көбірек алу керек. Ал неге онда бізге, мысалы, дәрігерлеріміз арнайы бір дәрумендерді ішуді кеңес беріп жатады ішуге? Енді қазіргі неге қарағанда біз онша көп дәрі-дәрмек жаза бермей, бере бермейміз. Енді дәрігерлер әртүрлі болады, әр дәрігердің өзінің несі болады. Мысалы, маған келген әйелдерге мен айтып отырамын. Таза тамақ, витамині көбірек, күндіз таңертең кешке... Табиғи өнімдерді, иә? Таза жұту, иә, мүмкіншілік болса, енді қаланың ішінде болғасын, загазованность болатын дәмінде. Тауға шығып, таза ауа жұту деген, соның бәрі ішінде жатқан нәрестеге жеткілікті. Өйткені ананың өзінің организмі нәрестеге... көбірек дұрыс керекті заттарды беру үшін ғана не болады. Кер әсерін тегіп жатады, е? Олай болса, мен мына нәрсені айта кетейін. Тарань балығы бар екен. Балықтың түрлеріне де байланысты екен. Қай балықты жеуге болады, қай балықты жеуге болмайды. Тарань балығын жеуге болмайды дейді. Тараньға инфекция түрлі аурулар келген екен. Сондықтан тарань балығын жеуге болмайды деп жазған екен. Оны біздің редакторларымыз арнайы интернет ғаламторға кіріп тапқан ақпарат екен бұл. Олай болса есте сақтап жүрейік. Білім жүрейік. Ал мынандай нәрсені айтыңызшы, неге мысалы біздің қазақтың балалар немесе жалпы азиялық балалардың арт жағы көгеріп туылады? Не себепті? Мысалы айтып жатады апаларымыз періштелер итереді ғой деп артынан. Иә, мен де сондайды естідім. Және менің естімше мұсылмандардың мұсылмандардың артында сондай артында көк бір несі болады, меңі болады екен. Негізінде ол наследственность дейді, ол тұқым қудалайтын нелер. Бірақ былайынша айтқанда апаларымыз айтатын, мен де естігем, әжелерімнен апаларымнан естігем. А бізде медицинада оны мұсылманский пятна дейді. Сакой термин есті. Мұсылман дағы. Тіпті. Тамаша, демек біздің балаларымыз туылға салысымен мұсылман болып туылады деген сөз ғой, қуаныштымыз. Мен де ұшын өте қуаныштымын. Жалпы сіздің ырымдарыңыз жайлы жаңа айтқаныңызда мен де бір қызық оқиға болған, соны айтып берейін, егер сіз қарсы болмасаңыз. Мен жүкті болып жүргенімде, мысалы, біреулер ашты жегенді құмартады ғой, мен тоқығанды құмартқам үшін. Сонда өте тоқығым келіп бір... Актриса, тележүргізуші, әнші адамның тоқитын уақытысы бар ма? Жоқ, екі қабат кезімде уақыт болды шыны керек. Сонда
мамам айтатын, айтат, жоқ, болмайды тоқуға, себебі ол зиян келтіреді деп, бала жағы оралып қалат, демаламай қалат деген сияқты. Сол неге екен деп, мен интернеттен жағы ғаламтордан бәріміз іздейміз ғой қазір. Іздеп қарасам, шынмен де оның кәдімгідей зияны бар екен. Тоқығанда, тек жағы отырып тоқыған болмайды екен, отырып тоқығанда жағы бала қысылып қалып, тұншығып қалуы мүмкін екен. Сондықтан, егер сіз тоқығыңыз келсе, немесе тұрып тоқығыңыз, немесе жатып тоқығыңыз деп. Сонда мен күніне жағы бір жол тоқы, екі жол тоқымыз дейді, құмарымды басатынмын. Олжан апай, айта кетіңізші мысалы осы орайда. Салтанаттың анасының айтқан дұрыс па? Сізде анасыз мысалы білесіз, балаларыңыз бар. Да, әрине дұрыс деп ойлаймын мен де. Мен аналардың бүкіл айтқан ақылына қосыламын. Жаңа, мына кісі айтып жатыр, жаңағы жүріп тұру, жаңағы далаға, тазауаға көп шығу керек деп жатыр. Мысалға мен өзім қызыма екі қабат болып жүрген кезде, қимылда дегенге үйде отырып, жаңағы күнде полды еденді сүртіп шығатын, күнде тізерлеп тұрып. Сонда көп қимылдасам, мен жеңіл босанам, және тамақты көп істейтінмін. Енді түскі, кешкі тамақтың бәрін дәм жасайтын. Үш сутка толғақ, өздеріңіз ойлаңыздар, үш күн бойы толғақпен туған қыз. Сонда мен ойлағам, енді менен, енді мен жылам шуатын шығам жоқ, ол тіпті оған да байланысты емес екен. Өзі әрбір әйелдің өзінің жеке басына байланысты ма деп ойлаймын, жаңағы табиғи қалыптасқан денесіне байланысты ма, жаңа организміне байланысты деп өзім ойлаймын. Ләззат, айта кетіңізші, мысалы біз бүгін жұлдыз аналар шақырып отырмыз, иә? Үнемі эфирде камералардың, жаңағы мынандай түрлі жарықтардың астында жүретін аналар. Аяқтары ауыр кезде, мысалы, эфирге шығып жатады. Бола ма ол, мысалы, мен естуім бойынша біздің мына телеканал, телеарналарда өз арамызда да қыздар сөйлесіп жатады. Сол кезде айтып жатады: "Сен жарықтың астында көп тұрма, өйткені балаң шетінеп кетуі мүмкін, болмаса ерте босанып қоюы мүмкін" деп жатады. Олдар ғой. Өте жарықтың бәрі әсер етуі мүмкін бе? Мүмкін бе, мысалы, айтыңызшы соны? Аяғы ауыр келіншекке. Өте жарықтың өзі тікелей әсер етпейтін шығар, бірақ көп жұмысына байланысты көп нагрузка болса, өткен ондай жағдайда шектен тыс көп қимылдауға да болмайтын болып тұр ғой. Мен шектен аспау керек дейсіз ғой? Иә, шектен аспау керек. Өйткені 20 апталығына толғанда біз негізінде жүкті әйелге айтамыз: облегченный труд, то есть жеңіл жұмысқа ауысу керек. 30 аптадан асқанда, 32 апталығында біз декретный отпускқа жібереміз ол әйелді. Оның бәрі енді немес, жай сөздер емес, жай жасалған. Мен ол жайында да қаз сізге бір нәрсе айтам. Болғанша босанғанша жұмыс істейтін қыздар бар ғой. Мен мысалы 8 айға дейін выступление жағы, концерттермен барып, мынандай каблук солай істеген болатынмын. Иә, ол жайында қаз сөйлесетін боламыз. Ал әзірге бізге хабарласқан бір көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирде, сіз тыңдап отырмыз сізді. Алло, саламатсыз. Саламатсыз ба? Есіміңіз кім болады? Есім Роза болады. Роза, тыңдап тұрмыз сізді. Кімге сұрағыңыз бар сіздің? Мен медик апама сұрақ қояйын дедім. Қоя қойыңыз. Медик апайыңыздың есімі Ләззат. Менің балам 10 айлық. Сол 10 айлық баламның басы үнемі ыссы болып тұрады. Жоғары жағы, иә? Жоғары жағы. Өте жақсы. Түсіндік. Сұрағыңызға жауап беруге тырысамыз. Рахмет. Сау болыңыз. Ыстық болып тұрады. Ыстық болып тұрады. Мен мысалы, менің ұлымның да басы бір жасқа толғанша ыстық болып тұратын болды. Мен қорқып дәрігерге апарғам. Сол жайында айта кетіңізші, мысалы, көп аналар сондайдан қорқып жатады. Тіпті біз бірінші рет босанып тұрғаннан кейін бірінші балада әр нәрсеге шоши береміз. Интернет енемізге жүгіріп барып, бәрін қарай береміз сол жерден. Бала көрмеген болып отырып тұр. Температурасы көтеріліп тұрғандай сияқты, менде де сондай. Қатты қызып тұрады жоғарғы жағы басының. Мен негізгі маманым акушер гинеколог, педиатр емес. Бәрін ана болғасын, бізде оқып жүргенде бізге педиатр оқушыларымыз айтатын, иә, мұғалімдеріміз. Педиатр, врач, дәрігер педиатр, ешқашан да педиатр аяғына дейін болмайды, пока ана болмағанша. Өйткені әр ана өзінің баласын өсіріп не алғанша, өзі де дәрігер педиатр болады. Дайын дәрігер болып шығады. Өйткені бәрі өз басшылығы, бәрін қарап көріп шығады. Соған не алғанда, баланың басы ісетін болса, ол гипертензионный синдром деген не бар, сол себебі болып жатқан шығар деп ойлаймын. Бірақ өйтіп телефон арқылы баланы көрмей, не алмай, ештеңе айта алмайды.
негізінде дәрігерге барып көріну керек. Демек, Роза, сізге айтармыз, сіз міндет түрде, егерде сізді алаңдататын, сіз қорқатын бір сұрақтарыңыз болса, міндет түрде өзіңіздің балаңыздың педиатрына алып барып тексерткеніңіз жөн. Дұрыс айттым ғой? Олай болса, бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Алло. Саламатсыз ба? Сізді тыңдап тұрмыз. Иә, саламатсыз ба? Менің есімім Айткүл болады. Айткүл, жақсы. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Азамат Багаеваға сұрақ қояйыншы деген, после родов ФЗ-ді қалай арықтай алды? Тамаша, сұрағыңызға рахмет. Салтанат міндетті түрде жауап береді. Мен шыны керек, жаңа өзім айтып кеткендей, 18 килограмм қосыппын. Одан кейін босанған соң 55 килограмм болдым. Негізгі өзімнің салмағым 50 кило. Сонымен жаңа фитнесқа бардым, шыны керек, бір айда, екі айда көп бармадым, себебі ары қарай театрдың жұмысы басталып кетті де, 6 айға дейін үйде отырдым. 6 айдан кейін театрға жұмысқа кірген соң, енді оның өзі таң атпастан би, жұмыс, қарбалас, соның бәрі мен былай тезірек арықтайыншы деген ойым болмады, шыны керек. Балаңызды еміздіңіз ғой? Иә, бір жас, екі айға дейін еміздім. Ал мысалы айтыңызшы, қыздар көбіне аяқ ауыр кезде емес, ол жаңа пайсыз білетін шығарсыз енді. Аяқ ауыр кезден көрі емізген кезде көбірек салмақ қосады деп жатады. Мен керісінші. Енді қайдам, мен мысалға өзім дүниеге бірақ періште келтірдім, бірақ сәби. Енді мен керісінші арықтап кеттім. Енеңіз қасыңызға отырып, көбірек же, балаға сүт болады, енді сен екі адамның орнына жүгіріп сен деп айтқан жоқ па? Не алған жоқ, ондай ақыл айтқанда жоқ. Өзім, мен өзім әйтеуір барынша бар, өзім организм, әрбір адамның организм өзі ішкі дүниесінде не қалайды, соны ғана ішіп жеп, солай ғана, солай өсірдік. Ал енді олдай толу деген нәрсе болған жоқ, мен өзі бала кезімнен қолаяқы балғадай ауылдысының қызбын ғой, сондай бөп өз. Сол босанған кезде ғана емізіп, қызым бір жасқа толғанға шейін арық болдым, кәдімдірей. Сонда мен үлкен балаңыз күлім, сен арық кезімді болып тұрсыз тұрсыз ғой, бәрін балаңызға беріп, бойыңыздағын бәрін балаңызға беріп отырсыз. Олай болса, қыздар экранға назар аударайық, тағы да бір біздің сенім ырым нанымыз бар екен. Болашақ балаға алдын ала киім алуға болмайды дейді. Енді оны бәрі білетін шығарсыздар. Бәріміз дайындалып, еш нәрсе алмай, құр алақан барып, жаңағы перзентханада отырамыз, түгіміз жоқ, баламыз қолымызда. Орайтын нәрсе жоқ болып отырады мысалы. Сол жайында айта кетіңізші, неге қақтан шыққан нәрсе ол? Енді қаяқтан шыққан нәрсе екенін білмеймін. Сізді сонда әнбардың бірі кезі? Е, қазіргі заманда біздің кезімізде бәрі дефицит болған. Бәрі таныс арқылыған алатынсың. Ал ол кезде өте мұқтаж болдық қой. Соның өзінде қазақ айтады қой. Әр баланың өзі бір нәсібі бар дүниеге келгенде. Әлге бір қозы туса, дүниеге жаңағы жерден бір жусан артық шығады дейді. Сол сияқты өзінің қазақтың ырымында өзі айтады қой. Бала дүниеге келсе өзінің ырзығы нәсібесімен келеді. Соған ырымдап, сол ырымшыл қалыппыз, сол ырымшыл қазақтың қыздарының бірі, келіншектерінің бірі мен шығармын деп ойлаймын. Алмаймын, енді қызыма да сүйтейік деп отырмыз. Алмайсыздар? Алмаймын. Дұрыс. Ең бастысы финанс болса болды ғой, ар жағының қарайды. Аман есен болсаңыз. Бізде де солай ырымға сеніп еш нәрсе алмадық, тек босанған соң барып, жаңағы бәрін сатып алып, жолдасын сатып алып келді. Шынымен роддомда отырдық, роддомның жаңағы пеленкаларына оранып, басында еш нәрсе болмады. Енді дұрыс қой, бұрыннан келе жатқан ырым, оның да бір себебі бар шығар деп ойлаймын. Ол бекер емес, үлкендер бекер айтпайды. Сондықтан міндетті түрде өзім жалпы ойлайым, анамның айтқан ақылына міндетті түрде құлақ тұрып жаңағындай ескертіп отырамын. Себебі үлкендер, олар бізден көбірек өмір сүрген, олар бір нәрсені бұлай болмайды десе, шынмен де оның бір себебі бар деп ойлайым. Сол ұрым туралы тағы бір айтайын. Осыдан енді 30 жыл деп қояйын, 30 жылға жетер жетпес, өзімнің туған сіңілім аяғы ауыр болды. Ол кезде менің қызым бар. Осы Алматыда жаңа ас үйде отырғанбыз, кешке жақынымна айтуады ғой, айтуған кезде, мысалға аяғы қарайсың да, сәлем бересіз, жоқ, айтуған кезде оң жағынан көрсең,
Сен оң жағынан туса, ай оңынан болады, бұлай саған жақсы ай болады. Ал сол жағынан болса, сол жағынан көрсен, ол саған енді кішкене ол айда сен дұрс емес деу болады. Бірақ жорай саламыз өзіміз, дұрс болсын деп. Соны естігемді ойымда еш нәрсе жоқ, сол кезде 30-ға келер-келмес уағым ғой. Жаңа сіңілім аяғы ауыр еді, ай күні жақындап отырған. Мен оң жағымнан көрдім де, сіңілім сол жағынан көрді. Сосын ойымда еш нәрсе жоқ, егер сол кезде балалық қой, соны айттым, ай мен оң жағымнан көрдім, менің айым осы айда жақсы болады. Сен сол жағымнан көрдің, саған онша болмайды ау деп жақсы сөйткенім сол екен. Сон қазір ойласам, қандай ақымақ болғам. Сонда жаңа баласы шешініп кетті. Баласы шетініп кетті. Мені ырымға қалай сенбейсің? А бірақ сену керек іштей, оны жарияламау керек. Егер жаман ырым болып, жаманға жорсаң, іштей өзің үндемей қалу керек. Жалпы, сізге қоярымыз енді, Ләззат. Ғылыми тұрғыда осы нәрсе дұрыс па, мысалы, аналарымыз? Мені тіпті гинеколог маман алдын ала дайындаған. Көп аналарымыз еш нәрсесіз құр қол барып отырады баласын құшақтап деп. Сіз алдын ала енді біліп отырсыз ол екенін, киімдеріңізді дайындап алдын ала, өзіңіздің киіміңізді, балаңызға керек нәрселеріңізді, жаңағы төлқұжаттарыңызды ұмытпай, бәрін жаңағындай арнайы сөмкеге салып алып барыңыз дайындап деп дайындаған мен. Сонда да мен төлқұжатымнан басқа еш нәрсе алмай құралақан бардым. Сол қаншалықты дұрыс, мысалы, қазір біз сияқты аналарымыз бар шығар адасы отырған. Енді қазақ болғасын ырымға да сенеміз ғой. Келген алдымызға келіп отқан, толғатып отқан әйел келіп отса, ештеңе әкелген жоқ, осындай ырымы бар ғой, алған жоқ, дайындаған жоқ десек, ондай жағдайда ол әйел қалай ұрсасын. Әкелмесен ештеңе етпейді, өзіміздегі пеленкаларымыз бар, кигізетін заттары да бар, ондай ештеңе етпейді. Ауруханада болады ғой? Әрине болады. Бәрі ауруханада болады. Бұрыннан келе жатқан зат, ауруханада. Бұрын, мысалы, совет өкімет кезінде үйден ешбір затты әкелуге де рұқсат бермейтін. Өйткені жаңа туылған нәресте, оның бәрі стерилді болу керек, өзінің стерилді пеленкілерге ғана қабылдаймыз деп. Сондай болады. Қазіргі заманда енді басқаша, үйінде киімін де кигізуге болады. Бірақ әкелмесе де оған қорқынышты ешқандай несі жоқ. Ана әптеп босанған кезде баланың дүниесі дайын ғой енді, ең бірінші киетін. Иә, әрине, оның бәрі дайын. Кейде енді күлкі неге деп болады, енді босанған әйел төменде тұрған туысқандары сұрайды, босанды ма, ия жаңағына босанды дейміз. Жүгіріп барып жақында тұрған магазиннен жаңа пеленка распашын күнелерін сатып алады. Жумай іштеңе малып тұрады. Жумай әкеп беріп отырады. А негіз оны жуы керек бе? Міндет түрде жуып, үтіктеп екі жағынан. Сондай ақылдарымызды айтып болсаңыз. Бала туғаннан кейін де біз аналардың барлығы үш айға дейін қолмен жуамыз, он екі жағын тіктейміз, үш айдан кейін бітті бәрі. Жоқшын мәнде осы жайлы де мысалы айтып кетсек. Мысалы, мен де әмірдің киімдерін бір жасқа дейін тіпті үтіктеп, жаңағы жуып, қолмен сөйтіп жүрдім. Бірақ олар өте сондай, орысша айтқанда, восприимчивый. Любой микробты кішкене болса ауырып қалатын сондай болды да, нәзік өте. Ал мысалы, ауылдағы балалар мен таңғалам. Топырақ тауына басылады. Иә, олар тіпті былай беттері топырақ-топырақ болып ойнап жүрсе де, ауырмайды, сау. Соған қарағанда мен ойлаймын, бала керісінше микробқа үйрену керек. Оған дейін бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Салтанат ешқайда кетпейді, оның сұрағына жауап береміз. Көрерменімізбен сөйлесіп алайық. Алло, саламатсыз ба? Айттың ғой, көрермен қашып кетті. Кешіріңіз. Демек, Салтанаттың сұрағына жауап беруге тырысайық, иә? Жалпы микробқа үйрену керек деп жатыр Салтанат. Кірге жаңағыдай. Өте дұрыс айтады. Қазіргі акушерлік медицинада бәрі соған бетін қаратып жатыр. Қазіргі туылған нәресте 2 сағат ананың кеудесінде жатады. Ешқандай стерилді заттар нелер болмайды. Біз орысша айтқанда роды должны быть не стерильные, роды должны быть чистые дейміз. Таза қол, таза бөлме, таза жатқан. Босанып атқан әйелді жатқан төсегі өтеше орны таза болу керек. Оны бұрыннан келе жатқан енді заттар, бізде сонда бір статистика бар. Үйде босанып келген әйел өте оңай, өте қалыпты босанып келеді, нәрестесі де жақсы болады, өзі де жақсы келеді. Үйде бірінші кезеңін толғатып, үйден толғатып, уже
дайын болып келген әйелдерде оңай босанады. Бізде алдын ала жатып, алдын ала дайындалып босанған әйелдерге қараған. Тамаша. Да, үйде қабырғаның өзі көмектеседі дейді ғой. Үйдің ауасының өзі сондай. Психологияға. Психологияға байланысты. Олай болса тағы бір хабарласқан көрерменіз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Алло, сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз. Есіміңіз кім болады? Есімім Гүлжанат болады. Гүлжанат, жақсы, тамаша, қоя қойыңыз. Мен әзірді қояға сұрақ қойғым келді отыр еді оны. Қоя қойыңыз. Тыңдап отыр сізді. Гүлжанат, айта қойыңыз. Әзірді қояға, мен деген қазір 2 қабат бұн 9 айлық, бұйырсы апрелдің соңында бұйырсы босанам. Бірақ оны емшегімнің астыңғы тұсы ұзына бойы ауыра үйрек, ол неліктен екен деп сұрайын деп едім ғой. Қай жерім ауырады? Қай жерім ауырады дейді? Төсіңіз ауырады ғой, е? Кеудеңіз ауырады? Емшегімнің астыңғы тұсы ұзына бойы ауырады. Түсіместі, емшегімнің астыңғы тұсы. Рахмет сізге, рахмет. Сіндік, рахмет, сау болыңыз. Сұрағыңызға жауап. Осына ғылыми тұрғыда айта кетсеңіз, сұраққа жауапты. Енді көкірегі ауырады екен, көкірегінің тұсы ауырады екен. Төменгі жағы. Төменгі жағы дейді, аяғы ауыр бізде. Енді қайталап жүретін шығарымын дәргерге бару керек. Өйтіп телефонмен көрмей тұрып, ешқандай кеңес бере алмаймыз. Зерттеу керек. Қазіргі енді мен айтатыным дәргерге барып, зерттеліп, қаралып, қай жерден болатын. Өйткен ол жүректе болуы мүмкін, ол остеохондрозда болуы мүмкін, ол бауырда бүйі... Соның үзің енді бала бүйті өсіп жатқан соң міндет түрде ол қозғалады. Бала өйткен өсіп жатқан қазір жүктіліктің неше айлығын... 9-ші, 9-ші деді. Бала өсіп жатқанда бәрін қарау керек, зерттеу керек. Гүлжанат, сізге түсінікті шығар біздің маманыңыздың айтқаны, ол жаңағындай өзіміз шеше салатын нәрсе емес, міндеттерде дәрігерге барып, себебін түсініп, жаңағы ол себептермен күресу керек. Олай болса, біз қыздар өзара тілдесе отырайық, ал көрерменге айтарымыз, қайта кездесеміз. Эфирде қыз жолдас, біз бүгін аяғы ауыр кездегі қыздардың көп деп сенетін ырым нанымдар жайлы тақырыпты қозғап отырмыз. Біз қыздармен бұл тақырыпты қызу талқылап жатырмыз, ал бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, бірден қабылдап, соған жауап беруге тырысайық. Алло, саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба, сіз тыңдап тұрмыз, есіміңіз кім болады? Есім Гүлжанат болады. Қуаныштымын сіздің хабарласқаныңызға. Балаңыз бар жағында сөйлеп тұрған? Жоқ, балақ қой. Тамаша. Сұрағыңыз кімге және қандай? Мен Салтанат Бақаеваға сұрағым бар еді. Бірінші де сәлеметсіз бе сіздің? Сәлеметсіз бе. Өнеріңізді мен қатты бағалайым және әндеріңіздің бәрі. Рахмет. Бізге сұрағым. Сіз мысалға кішкентай балаға көз тиеді деп, көзіңі сақталып жатады, соған сенесіз бе? Көз тию туралы, иә, сұрағыңыз? Көз тиеді деп, көзіңі сақталып жатады ғой кішкентай балаға. Ал бірінші сұрағым, ол екінші сұрағым, кішкене жүкті болған кезде мысалға көп әйелдер мысалға ортаға шыға бермейді, көз тиеді деп мысалға. Ойын сауыққа, той томалаққа бармайды. Соған қаншалықты сеніп бармайсыз, сендей жүре бересіз. Рахмет. Рахмет. Сұрағыңызға жауап берге тұрсамыз. Салтанат, айта оныңыз бірінші сұрақтан бастайық, е? Енді көз тиеді деген нәрсе бар шын менде. Бірақ дегенмен, мысал, мен бір жасқа дейін әмірдің сүйретін ешқайда ұшқандай ғаламторға жібермейдім. Бір жастан кейін, енді адам болған соң сүйретін бұлай кеде жіберіп тұрам. Өнер адам болған. Өнер адам болғаннан оның үстіне кез келген ана өзінің баласының тәтті қылықтарын қазіргі 21-ші ғасыр заманы болғаннан кейін міндеттерде ғаламторға шығарып бөлісіп жатамыз, иә? Иә. Сол, ал екінші сұрағыңызға енді менің жұмысым сондай міндеттерде жұмыс, ол ең бастысы мен жаңағы көргіңізге қараңдар, мен осындай жүктімін деп емес, енді жұмысым сондай болғандықтан шуға тура келеді.
амалдың жоғынан шығамыз, бірақ шүкір бәрі жақсы болды. Әр түрлі ойлар болып жатады. Негізі адамның көзі әр түрлі жаңағы не жаңағы флюиды дейді ғой, әр түрлі эмоциональный не жібереді, оның бәрі қабылдайсың, әр түрлі жағдайлар болады мысалы, бірақ дегенмен әйтеуір бізге зияны тимеді. Жалпы шүкір адамдардың жылы пейілінана қабыл алдым десем салпына. Демек сіз адамдардың, жалпы көрермендеріңіздің көңілінен шығып жүрген әншілердің бірі екенсіз, оған қуана беріңіз. Ал біз экранға, плазмаға тағы бір назар аударайық. Жүкті әйелге шаш қиюға болмайды деген ырым наным бар. Мен өзім қиған жоқпын. Мен ең қаттырымға сенетін қызым ба дедім. Айтыңызшы, неге біз қақтан шыққан нәрсе, неге біз айтамыз сөйтіп шаш қиюға болмайды деп? Бола ма жалпы медицина ғылым жағынан, ғылыми тұрғыдан? Медицина ғылым жағынан енді шаш қиюға да болады, оған ешқандай қарсылық жоқ. Бірақ тек қана бояуға болмайды. Бояуға болмайды, өйткені химия ғой. Химия, иә. Так, өзімде кішкентай кезімде естіп жүрген сондай ырым бар, әжелерімізден естіген, мамаларымыз айтатын. Жүкті кезінде шаш қиюға болмайды. Енді мысалға сахнада жүрген әншілер, қалай ол шашын қимайды? Аяғы ауыр болса да, енді боямаса да, мысалға менің қызым өйткені өсіп кетті, басының формасы жоқ, былай жасаса, былай жасаса да, аяғы ауыр кезде шаш қанша укладка жасаса да жөнді келмейді ғой. Иә, орауға келмейді. Сондықтан қысқартуға сәл қысқартып, кішкене жөндеуге тура келді. Меніңше ода тұрған ешқандай зиян жоқ деп ойлаймын. Ал сіз ше салтанат? Шашы ұзын қыздардың бірі сіз. Мен қимадым, білмеймін енді. Қимадым, себебі мен енді өзім шашым ұзын ғой, сондықтан ондай бір ойда келмепті шашымды қисам ба деп. Керісінше босанған соң бір өзгеріс істегім келді өзімде, сондықтан кішкене шашымды боядым, бірақ енді ол әмірді босанып болған соң. Ал екі қабат кезімде ешқандай өзгерістер жасауға ұйғармадым. Ләззат, ал айта кетіңізші, мынандай нәрсе, мысалы мен де салтанат сияқты шашымды қиған жоқпын. Мен енді шынымды айтайын, мен қорыққаннан кейін қиған жоқпын, естіп алдым. Бірақ неге аяғы ауыр кезде шаш тез өседі? Мысалы менің ешқашан шашым олай өспеген. Дәл аяғым ауыр кезде менің шашым енді өскенде тура енді бар қолға жинай алмайтындай болды. Неге ол, неге байланысты? Енді жүкті әйелде ішінде жаңадан пайда болған жаңадан организм өсіп жатқан, соған байланысты әйелдің өзінің организмінде өзгерістер болады ғой. Жаңартуға обменный процессы дейді, осының бәрі өзгереді и күшейеді. Соған байланысты шығар шашында тезірек өсіп. Тамаша. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Бүгін көрермендеріміз тіпті көп хабарласып жатыр. Алло, саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз сізді. Алло, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Есіміңіз? Зарина. Сұрақ болғанда мен осы қазір қозғалып жатқан тақырыпқа байланысты пікірімді айтайын дегенмін. Айта қойыңыз. Жаңа шаш қиюға болмайды деп жатырсыздар ғой. Мен бірінші қызым, қазір жасы 1 жас 4 ай. Құдайға шүкір аман есен болсандым, және жүкті кезінде шашымды қидым. Бір емес бірнеше рет қидым, өйткені шашым көп түсе берді, сондықтан мен қимасқа амалым болған жоқ. Және көп осы бағдарламаны қазір көріп отырған қызметкерлерге айтқым келеді, бұндай ырымдарға сенудің қажеті жоқ. Дәрігер болады десе болады, дәрігер болмайды деген нәрсені істемей ақ қойсын. Одан да темекі ішпесін, арақ ішпесін, ал жаңағы шаш қию, тігу деген дүниелерге мән берудің қажеті жоқ сияқты. Бұның барлығы шынымен де ырым, жай ғана. Сосын маған көп адам айтты, ойбай, шаш қиюға болмайды, тігуге болмайды, қолымды биікке көтеруге болмайды, балам үйтіп қалады, үйтіп қалады деп. Мен сосын айттым, мен сендерге дәлелдеймін дедім, бұның бәрі өтірік екенін деп. Және шаш қидым, құрбыларыма көрсетіп тұрып, кейін балам тіктім, құрбыларыма көрсетіп тұрып, содан кейін жаңағы қолымды көтеріп, перде дәлдім, кірді жайдым. Құдайға шүкір, қызым аман есен дүниеге келді, дені сау. Мен ырымға сенбеймін, және сенбей ақ қойыңыздар деп ақыл айтқым келеді бәріне. Рахмет, Зарина, рахмет. Ол ана жалқаулардың шығарып алған ырымы шығарып. Иә, тамаша. Ал енді мынандай нәрсені сұрағым келген сізден. Мысалы, аммиаксыз қазіргі кезде бояулар бар деп жатады. Құрамында аммиак жоқ, сол себепті химиялық зақым келтірмейді балаға деп жатады. Неге онымен бояуға болмайды? Дегенмен дәрігерлер айтып жатады, боямаңдар деп.
Өйткен шашты бояп атқан кезде ол тек қана шаш арқылы, тер арқылы организмге өтетін химиялық заттар ғана емес, ол ауамен демалып, не алып өте. Деммен де, да? Деммен, да. Ал мысал айтып жатады тағы қыздар, кезекте айтып отырған қыздар, ол да шашты ағартып қазір бояйды ғой қыздар, сәнге айналды, жаңағыдай қазақтың қыздары да шаштарын сарғайтып жатады. Сол себепті мысалы аяғы ауыр кезде шашты сарғайтып жатса, балаң да шашы ақ болып толады деп жатады. Мүмкін бе? Ол да бір қазақтың жаңадан шығып атқан ырымы шығар. Жаңадан шығып атқан, иә. Жоқ, енді жаңа бірінші ғасырдың деген нәрсеге қарай айтып отырғандар шығар. Балаң да шаш ағарып кетеді, сенің шашың ағарса деп. Иә. Ал шашты мысалы бояғанмен, кейде бояу алмай жатады. А ол неге байланысты? Мысалы айтып жатады, ерекше май көп бөлінеді деп аяғы ауыр әйелде. Сол себепті шашты бояу алмайды дейді мысалы. Сондай ырым бар екен қыздар арасында. Ол ырым емес, ол енді растық зат. Жүкті әйелдің шашы бояғанға кейде не бояу алмайды. Ол да жаңағыдай өзгеріп жатқан организмнің несі шығар, әсері шығар. Менікі де қатты майланып, тез сондай болатын. Бірақ шашым қатты қалыңданып, жақсы, соған қуанғанмын өзім. Мен де айтып тұрмын ғой, сол дәл аяғым ауыр кезде шашым ерекше әдем болып өсіп, қалыңдап, солай болды. Бірақ демек сізге жаққан. Маған да, саған да жаққан салтанат. Тағы бір хабарласқан көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз. Саламатсыз ба? Есіміңіз кім сіздің? Есімім Жанна. Жанна, өте қуаныштымыз. Мен Ләззат Апкеге жақылым келіп еді. Тыңдап отыр сізді. Менің қызым қазір 1 жас 3 ай болды. Туған кезде жаңағы арқасында мұсылман дағы деді ғой. Иә. Сондай дақ болды. Ол әлі күнге дейін кеткен жоқ, сол дағы сол күйінде қалып қойды. Соны не істеуге болады? Ол өзі кете ме, жоқ, оның бір зиянды жақтары бар ма, сол туралы білейінші деген едім ғой. Рахмет сізге, Жанна. Рахмет, сау болыңыз. Сау болыңыз. Енді сіз бұл жерде де педиатр емес, сіз әрине білеміз, бірақ ана ретінде, жалпы жаңағы медицина ғылымында жүрген маман ретінде жауап берсеңіз деп едік. Сұрағыңыз. Кете ма дейді, мына арттағы мұсылмандағы бала. Бірақ ол арқасында дейді. Арқасында дейді. Негізі мұсылмандағы ол жаңағы жан басында болу керек, ал арқасында ол мүмкін басқа бір дақ шығар. Мен мысалы алып барғам баламдыкі, менің баламдыкі жоғары қарай көтерілген, төменнен жан басынан мысалы арқасының ортасына дейін көтерілген. Дәрігерлер маған айтты, онда тұрған ештеңе жоқ, ол өзімен өзі кететін нәрсе деп мысалы, иә, уақыт өте келе. Уақыт өткеннен кейін ол дақтар жамбас шағында да болады, арқасында да болады, әртүрлі болады. И жас не алған өскен сайын қайтады, кетеді. Тарала береді денесі өскен сайын, е, жоқ болып кетеді. Демек, Жанна, сіз міндетті түрде қорықпай ақ қойыңыз, ол кететін нәрсе. Ал егерде сізді алаңдатып тұрған нәрсе болса, міндетті түрде өзіңіздің балаңыздың дәрігеріне барыңыз. Ал енді бізде Дана есімді тағы бір көрерменіміз хабарласып отыр екен. Дана, саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Қоя қойыңыз сұрағыңызды. Шынымды айтсам, сұрақ емес, бір дәлел деуге болады ма екен. Сіз де өз пікіріңізді айтқыңыз келді. Алтында Дәлел ғазидің қыз хабарласқан еді. Ол қыз айтып жатыр, шашты қырқуға. Зарина дегеніңіз, иә. Көрсеттім деп жатыр, иә. Оның бәрі дұрыс қой енді, ырымға сенбеу әр әйелдің өзінің. Жеке басының шаруасы, иә, міндетті түрде. Бірақ та перделі жағынан мен айтайын дегенім, менің өзімнің әке шешем, туысқандарым бәрі енді бір дәрігер, хирургтар да бар, педиатрлар да бар арасында. Болмайды, ол ырымнан емес, екі қабат әйел қолын көп көтеріп жұмыс істегенде біздің сасуд дейді ғой, қан тамырлары, бір өзі қысылатын нелер бар, тамырлар сасудтар балаға кислородты жалпысайтын. Сол себептен негізі перделіме ол ырым емес, ол дәрігердің ондай ауыр жұмыс істеуге болмайды дейтін. Кеңестерін тыңдау керек дейсіз, иә? Да, өйткені деген өзімнің мысалға мен де ойлағанмын, ол жай ырым екен деп үйімде босанар алдында пердемді шешіп жатқанда мамам ойбай салып ұрысқан еді. Сөйтсем біздің бір туысқанымыз тура туар алдында баласы босанар күнде ішінде шетінеп кеткен еді. Сөйткенде ол кісі бүткіл үйдің пердесін жинап сөйткен екен. Сөйткенде маған анам түсіндіріп берді, ол деген ырым емес, дәрігерлердің әдегі істетпейтін ол ауыр жұмысының бірі болып есептеледі. Өзің шаршамағанмен қолды ұзақ көтергенде бір арнай емес енді бір қысылады екен, әйтеуір бір сасуып сондай балаға зақым келтіретін, күндік үзіліп кететін сондай бір өзі арнамен баланың байланысты бір несі.
тамырдың біреуі. Сол үшін ол ырым емес, оны болмайды. Егер де қол көтеріп перде шешу керек болса, ол өте биік шығу керек, қолын қатты көтермейсің, әйел, бірақ қаныңмен енді ондай биікке де шыға алмайсың. Сондықтан өте жақсы, біз сізді түсіндік. Тамаша. Дәрігерлеріне айтқан, қауіп қатер. Рахмет сізге, рахмет пікіріңізбен бөліскеніңізге, қыздарымыздың бәрі сау болыңыз, қыздарымыздың бәрі түйіп алды деп ойлаймын. Саналарына ал сіз айта кетіңізші, ләсәт мына қаншалықты, мен де естігем ол нәрсені, қолды жоғары қатты көтеруге болмайды, өйткені бала кіндікке оралып қалып жатады дейді. Негізінде медицина ғылым жағынан айтқанда, баланың кіндігіне оратылу ауа жетіспеушілік. Ауа жетіспеушілік. Иә, ондай жағдайда ауа жетіспеушілік болғанда бала айнала береді. Қайта-қайта қимылдай береді. Сол жағдайда бала кіндігіне оратыла береді. Ол қолын көтерген ма, жоқ, біраз көп уақыт отырып жұмысына байланысты ма, жоқ, жаңағыдай тоқығанына байланысты ма, бір неде отырған несін өзгертпей бір неде отырса, өткен балада ауа жетіспеушілік болады. Өткені қан тамырларының бәрі қысылады, оның айтылып атқанын бәрі рас. Соған байланысты балада кіндігіне оратылады. Ал мысалы айтып жатады ғой, аналардың арасында мынандай айтылатын нәрсе бар, оны дәрігерлер де айтып жатады. Жалпы жаңа сіз айттыңыз ғой, психология деп. Психология, ананың жалпы психологиялық тұрғысы өте дұрыс болу керек сияқты аяғы ауыр кезінде. Жағымсыз нәрселерге қарамаңдар деп жатады, жағымсыз жаңалықтарды естімеңдер деп жатады, иә. Тіпті кейбір аналарымыз түрі онша емес адамдарға қарамаймын, өйткені баламның түрі онша емес деп жатады. Оның бәрі енді әйелдің өзінің несіне байланысты болады. Настроение дейді ғой. Көңіл күйіне. Иә, көңілі кең болу керек. Жақсы заттарға қарағанда өзінің де көңілі көтеріліп, не алып тұрады. И ондай жағдайда положительные эмоции дейміз ғой. Көбіне өзіне ұнайды. Өзі психология дайындау керек. Дайындағанда настроениесі жақсы болып тұрса, көңілі ашық, көңілі көтеріліп тұрса, бүкіл жүктілік бойы. Онда әртүрлі аурулар да онша не алмайды, алмайды. Иммунитеті көтеріліп тұрады. Бірақ ана болашақ аналарымыз өздерін өзі ұстаймай, кей кезде көңіл күйлер тез ауыспалы болып тұрады. Біресе жылап аламыз, күліп аламыз, арасында айқайлап ұрысып аламыз. Сол үшін шығар жан жағында түріне қарағанда емес, енді әдемі адамдар, ішінен әдемі адамдар болу керек. Ал айналасында жүрген адам көңілін көтеріп, настроениесін түсірмей, жаңадып несі. Содан Ләззат апайға осы тақырыпқа жайлы бір сұрақ қойсам бола ма? Осы екі қабат кезінде классиканы көп тыңда деп жатады. Сол рас па? Шынымен балаға сол әуен естіле ма? Жоқ, әлде мен жақсы эмоция қабылдағаннан оның да көңілі жақсара ма? Дұрыс айтасыз. Именно анаға байланысты. Ана жақсы эмоцияны алса, балаға да соны. Мен оны бүйтетінмін. Сондайды естіп алып. Классиканы тыңдаған дұрыс па? Дұрыс. Оның бәрі де положительный. Кішкене нервіні қалыпқа келтіріп, сабырлыққа шақырады, иә? Меніңше. Мен бүйтетінмін. Наушникті алып, ішіме қоя қоятынмын. Ол дұрыс па? Жоқ, жағы өзіңе байланысты екен, иә. Мен мысалы қараңыз, мен аяғым ауыр кезде, мысалы жұмысқа келгенше, құлағыма жаңағы сіз айтпақшы наушниктерді салып, өзіме ұнайтын әуендерді теріп жазып, ішіне соны тыңдап келетін. Қазір балам дәл сол әуендерді тыңдаса, бірден ұйықтап қалады. Басқа әуенді қойсаң, жылап көнбей қояды. Не себепті сол, неге байланысты? Енді бұл сұраққа нақты жауап бере алмаймын. Мен ойлаймын, мысалы, мен өзімнің тұжырымдауым бойынша, өзімнің ойымша. Өз сұрағыңа өзім жауап берейін. Өз сұрағыңа өзім жауап беріп көрейінші, іштей мен былай деп ойлаймын. Бала іштей жатқан кезде бәрін естейді деп ойлаймын да. Сол себепті мен, мысалы, не тыңдап атсам, ол да естейтін шығар, соны деймін. Да, эмоционалдық не жағынан қарағанда, сен сол музыкадан ләззат алсаң, ол да, демек, ол екеуің бір болғандықтан, ол да сол музыканы жақсы көреді. Содан соң памет есте сақтау қабілеті, сол кездегі жақсы сезімі бәлкім қазірде сол қалып қалған, мүмкін содан ба? Ләззат солай ғой, естейді ғой, анасы не есте, баласының бәрін естейді, әште жатып.
Бала іште жатқанда анасының жүрек соғысын естейді. Өткен тоғыз ай анасының жүрегінің асында жатады. И ана қуанса, жүрегі бір несімен ұрады. Жыласа, настроенсіз сұватса, жүрегі басқаша ұрады. Оның бәрі бала естіп отырады. И толғаннан кейін біз айтамыз ғой, нәрестені екі сағатқа ананың кеудесін жатып қоямыз. Өйткені ол іштен шыққан, жаңа іштен шыққан бала, ол әлі анасынан бөлініп, стресс өнеге түседі ғой. Ол анасының кеудесін жатқанда, жаңағы анасының жүрегін қайта естіп, тынышталатта сол ары қарай да соған себеп. Бұл да табиғи процесс. Қандай тамаша бәрі. Мен енді ғана әже бола алып жатырмын. Жасым қаншаға келсе де. Бірақ дегенмен мен сияқты әлі әже болмаған, апа болмаған апалар мен әжелерге қандай жаңа қыздар міне енді туайын деп отырған келіндер, туайын деп отырған әсіресе аналар, қызы туайын деп отырған аналарға қандай не бересіз? Кеңес бересіз? Не істеу керек бізге? Бала, қызыңыз босанған кезде қолыңызға нәрестені ұстағаныңызда өзіңіз бәрін түсінесіз. Өйткені немеренің... Жоқ, оғанға дейін. Оғанға дейін? Иә. Енді жаңағы айтылып жатқан заттың бәрін жасай беруге болады. Ең бастысы өзіңізді қолыңызға алуыңыз керексіз. Иә. Өйткені оның да қызыңыз уайымдап жүр. Сіз қосылып уайымдасаңыз, одан да қиын болады. Оны мен қазір ол жайында да айта кетем, бірақ әзірге плазмаға назар аударайық. Жүкті әйелге мысық асырауға болмайды дейді. Ғылыми тұрғыдан. Білмеймін, мен бұны мен келіспеймін, себебі біздің үйде, мен екі қабат кезімде бізде барсик атты мысығымыз болатын, бізбен бірге өмір сүрді, бірақ өкінішке орай жақында ол жоғалып кетті. Көрші мысықтармен көп соғысып, бәлкім солай бір жағдай болып қалды, бірақ біздің үйде мысық болды. Тіпті әмір онымен бірге ойнайтын да. Жалпы менің ата-енем бала жануарға жақын болса, ол жаңағы өте жүрегі нәзік, сондай мейірімді болып өседі. Ал ғылыми тұрғыдан мысалы жүкті әйелге үй жануарлармен қатынасуға бола ма, жалпы ұстауға бола ма үй жануарлар? Үй жануарлармен айналасуға ұстауға болады, бірақ оның бәрі гигиена жағынан өте не болу керек. Таза болу керек. Өйткені ол тек қана жүкті әйелге емес, қыз балаға. Мысықтар олар токсоплазмоз деген инфекция тасымаушы болады. Мысықтар, иттер емес? Иттер емес. Мысықтар мен и жаңағы құстар, иә? Үйде ұстайтын папугайчики, канареечки, сондайындар. Солар тасымаушы ол жаңағы инфекциялар. Инфекция тасымалдаушылар. И қолдарында жарақат болса, жаңағы немен мысықты ұстап, ойнап, бетінен сүйіп, несі мысықтың сілеке жаңағы жарақатылған жеріне түссе, инфекция жаңағы жұқтыруымыз мүмкін, иә? Және қыздар, бұл да түйіп алатын бірден бір жағдайдың бір екен. Міндетті түрде үйлеріңізде мысық бар болса, әрине біз сіздерге айта алмаймыз мысық тұстамаңыздар деп. Дегенмен мысықтарыңыз бар болса, қолыңызды бірінші рет жуыңыз, жуып міндетті түрде гигиенаны сақтау керек екен. Олай болса, бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Алло. Тыңдап тұрмыз сізді, есіміңіз кім болады? Сәлемет, есімім Үміт болады. Жақсы, Үміт, тыңдап отырмыз. Семейден хабарласып тұрмын. Сұрақ қояйын деп едім мен Ұлжан апайға. Ұлжан апай, сізді көргеніме қуаныштымын, көп болды, көрінбей кеттіңіз, әлденеден көрмей жүрмін бе. Қайда жүрсіз, қандай жаңалықтарыңыз бар? Қуаныштымын, қызыңыз бұйырса, немерелі болайын деп жатыр екенсіз. Сәттілік тілеймін бәріне. Және айтайын деп едім, осы толғақ деген ұмытшы ауру дейді ғой, сол шынымен рас па? Әлде кезінде қыздың толғағы ащы болады дейді, сол әлі есіңізде ма сол кездегі бастан кешкен толғағыңыз? Баяғыда апаларымыз бен әжелеріміз айтып отыратын ұмытшы ауру деп. Шынымен де қазір ұмытшы ауру. Бірақ енді қазір ана өзім қызым аяғы ауыр болғаннан кейін ана толғағын ойласам, айтып отырмын ғой, мен бәрі есім кетсе ма? Бәрі есіме түсіп кетті, төбе шашым тік тұрады. Ол толғақ деген ащы ауру, өте ащы ауру. Енді бірақ мен де жаңағы сұрақ қойып жатқан сіңілімнің пікіріне қосылам. Мына қыз баланың да сізде келісетін шығарсыз, толғағы ащы болады, сонан кейін ұзақ болады екен көбіне. Ал ұл бала, мен өзім анам айтып отыратын, ана ұл туған кезде дейді, туа салдым жеп жеңілдей. Ұл туған жақсы екен деп сөйтіп отырады. Қыздар ақшы болады. Енді жаңағы ұл балалар тесті болады деп жатады. Ал енді мен өнді жаңағы өзімді, бірақ қыз дүниеге келдірдім, енді менің толғағым, менің енді айтсам, енді
қазір ойласам, түбі шашым тік тұрады дедім ғой. Ауыл себепті қолыңызға алған мезеттен жақсы болып қалған шығарсыз қызыңызды. Жаңа көрерменім айтатын, айналайын, көптен бері шықпай кеткенім, жаңағы қызымды тұрмысқа бердім, қазір аяғы ауыр, көп андамында шапылап жүгіру де бермеймін, сол қызыма алаңдап көбіне сол сөйтіп жүрген жайым бар, енді алла бұйырса, күн жылынып көктем шығып келатыр ғой. Жұмысты да бастайды. Жұмысты да бастайтын шығармыз. Сіздің өнеріңізді сағынып қапты міндетті түрде қызыңыз аман-есен болсаң болсын да, сіз өнеріңізбен бөлісіңіз. Көрермендеріңізді ренжітпей. Бізге хабарласқан тағы бір тамаша көрерменіңіз бар екен, тыңдап отырмыз сізді. Алло. Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіздер. Саламатсыз. Менің сұрағым бар еді, Ләззат апайға. Қояғаныз. Атым Ләззат болады. Менің балам 2 жастан асқан кезде, қазір уже 2 жастан асты. Бірақ қалай туылды, содан кейін жылай беретін болды мазасыздан. Сосын көршілеріміз айтты, ол артында тікенегі болу керек дейді, жотасында дейді. Сонда тікенек, потом мен өзім былай қолыммен істеп, маймен не істесем, действительно қап-қара, андай бір нәрсе тікенектер шығады. Соны алғаннан кейін ғана балам дұрыс андай жатып, ұйықтап не істеді. Соған сенбегенше көршілерім солай айтқаннан кейін. Одан кейін вроде бы қарадым, нормальный болды. Содан кейін соны сұрайын деп едім, сол тікенекті кейбіреу айтады, алуға болмайды, бала кейін ауырады кейін дейді. Ну кейбіреу айтады, ала бер, ол бала мазасызданады, ол қоймайды бәрібір дейді. Сол жайы сұрайын деп едім. Рахмет сұрағыңызға, біз түсіндік. Рахмет, сау болыңыз. Рахмет. Енді маман ретінде сізден тағы да бір сұрақ қойып отыр екен, бірақ ел арасында шынымен ол нәрсені мен де бірнеше рет естігем, иә? Баланың арқасында тікенектер болады. Иә, сылаған кезде арқасынан тікенек қана шаш сияқты шығады, тікенек дейді. Кейбіреу шаш болып шығады, кейбіреу бүртік-бүртік болып шығады. Не ол? Қайдан шыққан нәрсе жалпы? Қазақ оны тікенек дейді. Ана бала ананың ішінде болған кезде мүмкін процесс бір нәрсе дұрыс болмағаннан болады ма екен арқасында? Не ол? Қайдан шыққан нәрсе? Ондай затты мен өзім естімеппін, неден болатын. Өзім енді уже 20 шақты жылдай болды жұмыс істеп жүргеніме, арқасынан тікенек шыққанын көрмеппін. Ол енді сіздерден кеткеннен кейін үйлеріне барып шығарып жүр ғой. Арқада іште болады, тер мен ет пен тердің арасында. Ана сипалаған кезіп, ана майлайсың ғой, енді бала сылаумен өседі ғой. Тікенек деп былай образын айтатын шығар, негізі күс сияқты болатын шығар, иә? Жоқ, күс емес, кәдімгі шаш сияқты. Шығат. Мен де солай бірнеше рет естідім, бірақ оған да байланыстарым бар екен. Мен онда естігем, қыздар пісте шаққан кезде, аяғы ауыр кезінде көп пісте шақса, міндетті түрде баласының арқасы тікен болады деп жатады. Сонан соң шашы да өседі. Иә, шашы да өсіп, жаңағындай, иә, міндетті түрде шашы қалыңға өседі деп жатады. Ол әрине... Сонан егер көп пісте шақсаң, шашының қалай айтады, ондай бір кішкенте нәрестеде қаспағы көп болады дейді. Оны тарап-тарап алып тастау керек. Енді немереңіз болса, сонда істейсіз, алла қаласа. Мен ойлаймын, мысалы, шашы қалыңға өседі деген жалпы пісте майында Е дәруменінің көп болғанынан шығар, иә мысалы? Витамин А, витамин Е өте көп болады пісте майында, оливковый майында, оливканың майында өте көп болады. Ол болуы мүмкін нәрсе, иә шынымен? Иә, ол пісте шаққаннан ба, жоқ, жүкті кезінде жаңағы майының өзін ішкеніне байланысты. Майының өзін ішкенде енді ондай тікенек шықпайтын шығар, ол тек қана пістеге байланысты шығар. Пістеге де байланысты емес болуы мүмкін, бірақ жалпы бастан өтетін шаштардан сол тікенек тек қана балаларда ғана емес, үлкен адамдардан да шығады массаж жасаған кезде. Мен өзім естімеппін, шыны керек, мен де бірінші рет естіп тұрмын. Бүгін біз бүге шігесіне дейін қыздар арасында кездесетін көп деген жаңағы ырым нанымдарды сізде маман ретінде көп нәрсе біліп алған сияқтымыз. Қыздар не жайында айтып отырады, кезектеуі отырып, көбірек білетін сияқтымыз ғой. Олай болса, сіздерге көптен көп рахмет, бүгін уақыттарыңызды бөліп келгендеріңіз үшін. Сіздің қызыңыз аман есен босанып алсын, сіздің балаңыз шауып кетсін, оның артынан қарындастар інілер ерсін. Ал сізге жұмысыңызға жеміс тілейміз. Сіздермен болған Қыз жолдас, біз бүгін тамаша тақырып талқыладық. Ертең дәл осы уақытта кездесеміз. Әсем Болатбекқызы сіздермен қоштасады.